Қостанай облысында 2 жыл бұрын 200 миллион теңгеге салынған бөгеттің сапасы сыр берді. Гидротехникалық нысан көктемгі су тасқынына төтеп бере алмады. Мал суаруға және жерасты суын қалыпты деңгейде ұстауға арналған бөгет сапасы салынған. Салдарынан қар суы далаға кетті. Мердігер олқылықты өз есебінен жөндей ма? Құрылысты қабылдаған Жангелдин аудандық әкімдігі не дейді? Тақырыптар пресін Данияр Султанұлы жалғастырады. Бөгет құрылысын Шиле ауылының халқы 30 жыл бойы күтті. 2 жыл бұрын республикалық бюджеттен 194 миллион теңге бөлініп, нысан қолданысқа берілді. Мал ұстайтын ауыл оның пайдасын көрді. Оңғыма да ауыз суға толды. Бұл жерде судың болуы, мынау ауылдық жерлер құдықтан су ішкендіктен, жердің астының суын бір қалып ұстау үшін осындай жерге су тоқтатып отыр. Бұл енді қазірсаңда салынды, халыққа пайдасы тиіп отыр. Қаншама мал шаруашылығымен айналысқаннан кейін малдың барлығына су керек. Стүнгінде осы мал өзенінен суаруға болады көлден тамба арқылы. Бұл көктемде түсірілген бейне жазба. Бөгет биылғы суды қажетінше ұстай алмады. Екі аптаға созылған тасқын кезінде қар суы далаға ағып кетті. Себебі су жинауға арналған шұңқырда ақау бар. Бөгеттің құрылысы талапқа сай еместігі сырт көзге анық байқалады. Бетонды блоктар аласа болғандықтан технология бойынша 2 метр болуы тиіс, ал мұнда 1 метр 20 сантиметр. Судың қысымына төтеп бере алмай, әр жерден тесіліп жатыр. Сол себепті мына тесіктен сорғалаған су көңілге үрей тудырады. Жаңа бөгеттің тереңдігі 1 метрге жетпейтіндіктен су әр жерде шалшық боп қалған. Күннен күнге бетонды блоктардың астымен із тауып ағып жатыр. Қалғаны күзге дейін тартылып қалуы әбден мүмкін. Демек мал суаратында су қалмайды дейді тұрғындар. Бір ай ғана өтті су тасып кеткеніне. Көп жерлер әлі ашық қалған. Су мынау табанда жоқ, орталарының барлығында. Өте сапасыз көп нәрселерді көрініп тұр көзге. Осындай көлемдегі суды алып қалу үшін 194 миллион деген өте тиімсіз пайдаланған деп есептеймін мен. Көгалдандыру болған дейді проект бойынша, олдар жоқ. Тегіс істеу жұмыстары барлығы әр жерде шашылып жатыр. Оның барлығы негізі олай болмау керек. Бөгет дегеннен салынғаннан кейін тұрсап салу керек. Тапсырыс беруші Жангелдин аудандық әкімдігі болса, бөгет құрылысы жобаға сәйкес жүргізілгенін айтады. Алайда олар 2022 жылғы су тасқыны мұндай мол көлемде боларын ескермеген сыңайлы. Ақау анықталса біз енді қат жазамыз, жедел қат жазамыз, келесіңдер де мына кетіп қалған жерін орнын қойып бересіз орындарына деген сияқты. Су кетіп қалып жатқан болса біз енді ертең осындайдан түскеннен кейін біз жазамыз, қат жазамыз оларға. Немедленно келіңдер де сендер дейміз. Айта кету керек, Торғай өңірінде сапасыз салынған бұл екінші бөгет. Бұған дейін Ахмет Байтұрсынұлы ауылында 20 миллионға тұрғызылған нысан бұзылған. Енді мердігерлер кепілдік мерзіміне сәйкес қосымша қаражат шығарып, қос бөгетті жөндеуі міндет. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.